Ал Жаңөзенде өз кәсібін ашуды көздеген азаматтарды білікті мамандар баулуда. Мұнайшылар шаһарында бастау бизнес мектебі ашылды. Қазір онда 100-ге тарта жұмыссыз білім алып жатыр. Дәрісті аяқтаған соң түлектер бизнес жоспар жасақтайды. Сәтті қорғап шыққандарына 15 миллион теңге несие беріледі. Мектеп бір терезе қағидатымен жұмыс істейді. Бір ай көлемінде бизнесті қаржыландыру, кедендік реттеу мен салық жөніндегі сұрақтарға тегін кеңес беріледі. Мобильдік топ тек өткен аптаның өзінде 300 адамды қабылдаған. 30-дан астам арыз қала әкімдігіне жолданды. Бизнес бастау үшін жер телімін алуға өтініш жиі көтеріледі екен. Жаңаөзен қаласының әкімшілігімен қазір тығыз жұмыс жасап жатырмыз. Барлық өтініш бергендердің арыздары өзінің нәтижесіне жету керек. Егер жер болмайтын болса, онда негізді түрде жер жоқ деген жауап алу керек бұл кәсіпкерлер. Жер бар болатын болса, онда ол жер учаскелері аукцион мен конкурсқа шығарылуы қажет.